мемлекет қаражатына бақылау тұрақты аптабасында басында мәжіліс депутаты мәди ахметов алакөл ауылдық мәдениет үйі құрылысына бөлінген қаржы тым қомақты деп мәлімдеген салыстыруынша ақтөбектегі мәдени нысан өзге өңірлердегі осы тектес ғимараттар құнынан 10 есе қымбатқа салынып жатыр Ел ортада айтылған сөз жетсу жеріне де жетті құрылысқа жауаптылар мәселе мәнісі мүлде олай емес екенін анықтады ел жобасына бұлтыр ауылдарды дамытуға 106 алты миллиард теңге бөлінген болатын бұл екі мың жиырма жылы үкімет пен облыстардың әкімдері қазіргі таңда жобаны сексен тоқсан пайызға орындадық деп есептерін беріп жатқан көріп отырмыз әрине мұның бәрі жақсы бірақ бірдей қуаты бар жобаларға қаржы бөлу ондаған немесе одан да көп айырмашылықты құрауда мысалы қызылорда облысы жына қорған ауданын шалқыптың құрылысы 50 миллион тенген құраса дәл сол 150 орын орынға клубтың алматы облысы алакөл ауданы Ақтубек ауылындағы құрылысы 518 миллионнан астам қаржыны құрап отыр онесе есе айырмашылық ақтөбек ауылындағы мәдениет үйінің құрылысы өткен жылы басталған өнер ордасы 150 орынға шақталыпты қос санды нысанды жылыту үшін қосымша жапсарлас қазандық орнатылған мәдениет үйінің жалпы аумағы 1449 шаршы метр жоба құны 551 миллион теңге ол жерде тек қана жаңағындай концерт көретін концерт өткізетін орын емес сонымен қатар кружоктар өткізетін домбыра үйірмесіне арналған сонымен қатар буфет ішінде гардеробный жаңағы киім шешіп ауыстырған барлық енді заман талабына сай жаңағы ішінде барлық мүліктерімен жаңағы компьютерлермен ішінде барлық жаңағы қамтамасыз етілген заманауи талабымен мәжіліс депутатының мәлімдемесінен кейін ақтөбектік құрылысшылар қызылорда облысындағы мәдениет үйінің жай күйін зерттеп көрді анықталғандай депутаттың мәлімдемесі шындыққа жанаспайды шалқи ауылындағы мәдени нысанның құрылысына елу миллион теңге емес үш жүз қырық үш миллионнан аса қаражат жұмсалған мемлекеттік сатып алу порталынан қарап көрдік ол жерден біз сметалық құжаттарын көре аламыз келісімшарт құнын көре аламыз сонымен қатар жаңағы сараптама қорытындысын көре аламыз сол жаңағы шалқи ауылындағы мәдениет үйін көрдік ол жерде жаңағы елу миллион емес екен құны үш миллион екен бірақ ғимараттың көлемі біздікінен басқаша екен яғни көлемі пайдалы алаңы сегіз жүз жетпіс жеті шаршы метр шалқы ауылындағы мәдениет үйінікі ал біздікі біздің мәдениет үй, ақтөбек ауылындағы 150 орынды мәдениет үйінікі мың шаршы метр яғни пайдалы алаңындағы шаршы метр көлемінде айырмашылық бар сонымен соған сәйкес жаңағы баға құнында сондай екі түрлі болып тұр ақтөбектегі мәдениет үйінің құрылыс жұмыстары бір жармайдан кейін аяқталу жоспарда мамандар ақпарынша бұл қаражатқа қажетті құрал жабдықтар мен техника сатып алынады тиісінше мемлекет қаржысы мақсатты әрі тиімді жұмсалып жатыр дейді мамандар аяуым Сыбаева, жандос назарбаев жетісу арнасы алакөл ауданынан